Мен Рашкан Сулампанұлы, Қытай Халық Республикасы, Чиньян, Чаушев қаласы, бас жасақстағының тұрғынымын. 2009 жылы Қазақстан атамекеніме қоныс аударғанмын. Содан бері қазір Қазақстанның азаматымын. 1998 жылы 30 жылға тұрақты берген мемлекеттің 30 жылдық кінәшқасы менен 5 жансанға 135 мүг жері, құдықтық жері бар болатын. Сол жерімді қыстақ бастығы Бірлік Өтенұлы, бұрынғы қыстақ бастығы Нұрлан Мәбенұлы екеуі 2020 жылы алып алып бермей отыр. Қазір сол жерімнің ақшасын 5 жыл болды, бармаған жер адвокат алып тағы сөйлестік, анамына деп сылтауратып жерімді бермейді. 5 жылға өзіміз шығын шығарып құдық қазғамыз. Соның құдыққа шыққан шығынымды бер десем де бермей отыр қазір. Қазіргі қыстақ бастығы Айдын Қазтайұлы қазір жақсы жауап бермейді. Сол жерімді халықаралық құқық қорғау ұйымына арыз етемін. Және осы арызымды қашан өнгенше тоқтатпай бере беруге уәде етемін. Осы жерімді мына атама жұрт арқылы халықаралық құқық қорғау ұйымынан жерімді өндіріп беруін талап етемін. Мен Рашкан Сулампанұлы.